Америкалық ғалымдар тіршілік үлкен жарылыс нәтижесінде пайда болғанына дәлел тапқанға ұқсайды. Астрофизиктер радиотелескоптың көмегімен 13,8 миллиард жыл бұрын аспан әлеміне тараған гравитациялық толқын іздерін анықтаған. Бұл жарылыстан соң алғашқы секундтарда ғарыштың кеңейе бастауына, бір сөзбен айтқанда, инфляция теориясына тікелей дәлел болады. Мұндай толқындардың бар екенін 100 жыл бұрын Альберт Эйнштейн айтқан болатын. Алайда осы кезге дейін ғалымдар оған дәлел таппай келді. Енді олар ашқан Нобель сыйлығына тұрарлық жаңалықтың ақиқаты жан-жақты тексеріледі.